Қайырлы күн Гарден терапия тыңдаушылары. Бүгін 7 сәуір мейрамдарыңызбен. Мынау біз органикалық бақта андай тәжірибелік жұмыс өзінің нәтижесін беріп жатыр. Оны былай айтсақ, мына біздің Сәжида апамызбен жаңа құрметті ұстаз, сосын Ботагөз апай ұстаз екеуі мына жерде 4 қатардан Нарынқолдың картошкасын екті 20 сәуір күні дүйсенбі күні. Міне содан кейін 17 күн өтті. Бұны айтып отқан себебіміз, бұл биогумустың бірден нәтижесін айтуға болады. Мына жерде қарасаңыздар, мынау 4 қатарға Ботагөз апай арнайы саз жерге биогумус салмады, Сәжида апа салып, солай тәжірибе жүргізді. Міне өздеріңіз көріп тұрсыздар, айырмашылығы әжептәуір көзге ұрып тұр. Соны айтып берсеңіз, Сәжида апай? Иә, менің өткен аптадағы жаңбырдың алдында қарасам, кейбіреулері ашылып қапты. Сонан кейін су құйдым да, мына биогумусты шелекпен тасып, әрбір түпке салып шықтым. Сөйттім дағы, одан кейін ертесі күні жаңбыр жауды, соныменен бүгін қарасам, мынау деген жайқалып өсіп қапты. Ал енді мына жерде сазға арнайы өзі солай жоспарланып тәжірибе жүргізген, осы 4 қатарда енді қылтиып шығып келатыр. Ал мыналар, бұл биогумустың нәтижесінің бірден бір көрсетілімі. Керемет нәтиже. Нәтиже береді екен биогумус. Жақсы. Қолыңыз дерт көрмесін, Сәжида апай. Сіз бізге үлгісіз.